Бүгін Алматыда детектив шығармаларының байқау мәресіне жетті. Заң медиа корпорациясының қолдауымен 3-ші жыл қатарынан өткізіліп жатқан байқау қазақ прозасының кенжелік болған детектив жанрын кеңінен таныту мақсатында ұйымдастырылып отыр. Бір жарым ай уақытта 108 шығарма қаралған додаға төрелік еткендер қатарында әдебиетшілерден бөлек сот пен тергеуші қызметкерлер де болды. Тартысқа толы бәйгеде 2-ші орынды Қанағат Әбілқайыр иеленсе, 1-ші орын Серік Әбікенге бұйырды. Ал бас жүлде иегері Нұрбол Әлдібаев 1 миллион теңгені қанжығасына байлады. Тоқаевтың Сарбағында болған оқиға деген повесін оқып шықтым. Сол әсерімді қағазға түсірдім. Жаздым. Алғашқы шығармаларым осында бас бәйгені алып отырғанда мен ерекше қуанамын.